Өткен жылы елдің жоғары оқу орындарындағы ғылыми жұмыстарға 1700-ден астам шетелдік және отандық ғалым атсалысты. Бұл инновациялық үдерістерді әлемдік деңгейге көтеру жолындағы маңызды көрсеткіш дейді білім және ғылым министрлігі ғылым комитеті төрағасының орынбасары Амандық Төлешов. Соңғы жылдары бұл саланы қаржыландыру, ынталандыру жұмыстары жүйелі жүзеге асырылуда. Мемлекет тыңнан түрен салған ғалымдардың ізденісін ескерусіз қалдырған емес. Мәселен, биыл елбасы тапсырмасымен білім және ғылым жолындағы жетістіктер үшін 7 түрлі бағытта жалпы сомасы 100 000 доллар болатын сыйақылар тағайындалды. Одан бөлек қазақстандық ғалымдардың халықаралық басылымдарға бірлесіп жариялаған еңбектері де жоғары бағаланды. 2014 жылы еліміздің ғылым саласына 625 шетелдік ғалым тартылды. Олар ғылыми жобаларды жүзеге асырып, арасынан үздігін таңдауға белсене атсалысты. Соның нәтижесінде 110 ғылыми жоба таңдалып, алдағы жылдарда жүзеге асырылатын болады.